2025 жылы облыстағы елді мекендер 100% ауыз сумен қамтылуы қажет. Бұл президенттің тапсырмасы. Осыған сәйкес, биыл өңірдегі 29 елді мекен тіршілік нәріне қол жеткізбек. Маңызды мәселе аймақ басшысымен өткен жиында қаралды. Түркістан облысында ауыз су саласына 2023 жылы 70 нысанның құрылысына бюджеттен 18,6 миллиард теңге бөлініп, 36 нысан құрылысы аяқталды. Қалған 34 нысан 2024 жылға өтпелі болды. Нәтижесінде 20 елді мекен ауыз сумен қамтылды. 9 елді мекеннің тозығы жеткен су құбырлары қайта жаңартылды. Сонымен қатар Сарағаш, Төлеби, Қазығұрт ауданында су тазалау имараты мен су жинау қоймасы, 15 мөлтек ауданда су құбырлары салынды. Облыс әкімі аппаратының апталық мәжілісінде ауыз су мәселесін арнайы күн тәртібіне шығарып, жауаптыларға нақты тапсырмалар жүктелді. Жұмыс жүргізіп жатқан солардың бәрін шақырып алып, бір жиын өткізейік. Керек келсеңіздер, мен өзім қатысам сол жерге. Қандай проблема бар, басқа бар, бәрін анықтау керекпіз. Ауыз су бізде бірде қателесу болмайды. Рабочий орган сіздер жауап бересіздер осы арқасына. Жалпы білесіздер, бізде президентіміз тапсырмасы бар, 25 жылдың соңына дейін біз 100% аяқтау керекпіз. 100% біз елді мекендердің бәрін сумен қамтамасыз ету керекпіз. Әрине, бұл жерде енді тікелей біздің өзіміз мүмкіншілігімізге байланысты жобалық сметалық құжаттамаларды әзірлеп, сосын республикадан берген қаржыларға да байланысты. Кейбірі мынау майда шүйде бағанағыдай КБМ орнату тағы басқаларын өзіміз жергілікті бюджеттен шеше береміз. Бірақ дегенмен де үлкен Қарабұлақты айтып отырсыз, Қарабұлақтың мәселесі бар, тағы басқалар бар. Олардың бәрін бақылауға алып, біз соны жеткізу керекпіз. 183 елді мекен кестемен алып отырып, ана көрсетіз. Оның 50-ін биыл шешем деп отырсыз ба? 50-ін биыл шешеміз. Сол шешілмеген, бірақ оны толық кестемен ішіп отырған әртүрлі тәсілмен біз қарастыру керекпіз. Бұл 183, ертең 283 болып кетуі мүмкін бір жылда. Өйткені жер асты су өзгеріп жатыр, біреулер пітеледі, біреулер тағы бір не болады. Сол бойынша маған бір жаңа механизм ұсыныстаршы, шешім табу керексіздер ғой. Бір мекемелер болады да, тендерді ұтып алады, бірақ олардың не техникасы болмайды, не мамандар болмайды. Енді сондай жағдайға келгеннен кейін біз анау басқа мердігерлер бар ғой, жақсы қуатты мердігерлер, соларды жұмылдырып көмектесуге керек, сондайлар бар. Сумен де бір екі жерлерді мен байқап отырмын ғой, сөйлесіп басқалармен де жақсы нелер бар, нәтижелер. Бірақ енді соны жақсы нәтижеге жеттік деп мыналарды қалдырып қоймау керекпіз да. Ауыз суды кейінге қалдырып қоюға болмайды. 2023 жылдың қорытындысымен 800-ден астам елді мекеннің 739-ы немесе 89,1% ауыз сумен қамтамасыз етілді. Биылда бұл бағыттағы жұмыс жалғасып жатыр. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық басқармасының басшысы 70 елді мекенді ауыз сумен қамту бойынша жүйелі жұмыстардың жүріп жатқанын айтады. Қазір біздің республикалық көрсеткіш бойынша қалаларда 98,9% құрап отыр, ал ауылдық елді мекендерде 96,9% құрап отыр. Түркістан облысының көрсеткішіне келетін болсақ, жалпы қала және ауылдық елді мекендер бойынша орташа деңгейдегі көрсеткіште тұрғанын көруімізге болады. Ал салыстырмалы республикалық көрсеткішпен қарайтын болсақ, республикалық көрсеткіштен қала және ауылдық елді мекендер бойынша жоғары тұрғанын байқауымызға болады. Бұл енді ақпарат ретінде салыстырмалы түрде көрсеттік. Келесі енді өзіміздің облыстың аудан қалалар бөлігінде келетін болсақ, 829 елді мекеннің 7 қала, 822 ауылдық елді мекендеріміз бар. Қазір уақытта қалаларымыз 98%-де 1% құрап отыр дедік жаңа. Соның ішінде бізде 6 қалаларымыз 100% ауысумен қамтамасыз етілген. Тек бір қаламызда ғана Шардара қаласында көрсеткіш 97,5% құрап отыр. Ауылдық көрсеткіштеріміз бізде 97,3%, оның көрсеткіштері келесідегідей, ал Сарағаш және келес аудандарында ғана бізде жалпы облыстық көрсеткіштен төмен деңгейде қалып отыр. Бұлар Сарағаш пен келесте екеуінде де бірдей 86,6%-дан көрсеткіштері құралған. Жалпы ауыз сумен қамтамасыз ету динамикасы оң көрсеткіштерге ие деп айтсақ болады. Жылына кем дегенде 20-30 елді мекенге дейін ауыз сумен қамтамасыз етілген. 2022 жылы бұл көрсеткіш 719-ды құраса, қазір 24 жылдың көрсеткішімен 768 елді мекенге, ал 25 жылдың қорытындысымен біз 100% көрсеткішке жетуіміз қажет. Халық санымен қарайтын болсақ, 22 жылы 2 миллион болса, қазір уақытта 2 миллион 112 мыңды құрап отыр, ал 25 жылдың қорытындысымен 2 миллион 145 мың
көрсөткүчкө жетүүбүз кажет. Дал ошол ушул жумуштар биз агымдагы жылы жалгасын табууда. 2024 жылы 61 нысандын курулуш жумуштарына бюджет эсебинен 14.1 миллиард теңге каражат бөлүндү. Оның ішінде қалалар бойынша 8 жоба іске асырылып жатыр, ауылдық елді мекендер бойынша 53 жоба іске асырылуда. Жалпы осы ағымдағы жылдың қорытындысымен біз қалалардың барлығын 100% ауыз сумен қамтимыз деп жоспарлап отырмыз. Жаңа слайдта көрсетілгендей, Шардара қаласындағы 97.5% бізге жыл қорытындысымен 100%-ға жеткіземіз, сонымен қалалардың мәселесі толық шешілетін болады. Ауылдық елді мекендердің көрсеткіші 98.1%-ға жеткізу жоспарлануда. 12 елді мекен орталықтандырылған ауыз сумен қамтылады. Қалған қазір 17 елді мекеніміз бұл облыстық бюджет есебінен ағымдағы жөндеу және КБМ кешенді блокмөрлік қою есебінен шешілетін болады. Жалпы 29 елді мекеннің ауыз су мәселесі шешіледі. Өңірде аудан қала әкімдіктерімен бірлесе талдау жұмыстары жүргізіліп, қорытындысымен облыс аумағындағы кестемен берілетін елді мекендерге тәулігіне 24 сағат ауыз сумен қамтамасыз етудің іс-шара жоспары бекітілді. Жоспарға сәйкес 2024 жылы 32 елді мекен 24 сағат ауыз сумен қамтамасыз етіледі. 2025-2027 жылдар аралығында 133 елді мекенді тәулік бойы ауыз сумен қамту жоспарлануда. Жаңа су көздерін барлау жұмыстары да қолға алынбақ. Арайлым Апсағат, Майдир Жапарханов, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.